Қарағанды облысындағы ArcelorMittal Теміртау металлургия комбинатында газ жарылып 6 адам зардап шекті. Тосын жағдайда сарапқа салған мамандар жарылысқа апат емес, қайғылы оқиға деген анықтама берді. Оқыс жағдайға орай облыстық әкімшілікте өткен брифингте комбинат өкілдерімен жергілікті индустриалды даму және өндірістік қауіпсіздік департаментінің қызметкерлері қатысты. Зардап шеккен 6 жұмысшы газ құбырына бітеуіш орнату үшін арнайы аппарат кейіп барған. Сонымен қатар жұмысты орындау барысында компанияның жедел жәрдем қызметінің арқасында жарақат алғандарға сол жерде алғашқы көмек көрсетілген. Бұл құбырлар 1994 жылы орнатылған. Кепілдік мерзімі 35 жылдан 50 жылға дейін. Сондықтан техникалық апат болды деуге келмейді. Қазір арнайы құрылған комиссия қайғылы жағдайдың себеп-салдарын анықтап жатыр. Сол бойынша тиісті шаралар қолданылады. Ал зардап шеккендер компания тарапынан барлық көмек көрсетіледі. Бұл ірі өндіріс ошағында соңғы екі күнде болған екінші қайғылы оқиға. Кеше комбинат аумағында мердігер мекеменің жұмыскері қаза тапты. Ол тепловоздың астына түсіп қалған. Бұл оқиға бойынша қылмыстық іс қозғалып, тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Сейчас комиссия там тоже занимается. Қазір комиссия құрылып жатыр. Оның құрамында компания өкілдері, кәсіподақ мамандары мен біздің департамент қызметкерлері бар. Зерттеу жұмыстары Қазақстан Республикасының еңбек кодексіне сәйкес жүргізілетін болады. Жіті бақылауға алынды. Бүгінгі оқиғаға байланысты 6 адамның денсаулығына зиян келтіргені үшін еңбекті қорғау ережесінің бұзылуы бабына орай қылмыстық іс қозғалды. Айнұр Абдиева, Сайлау Иліков, Әсет Асайынов, Қарағанды облысы, Хабар 24.